21-ші ғасыр сапалы білім мен ғылым ғасыры. Осы бір кезде өркениетті елдердің басын біріктіретін негізгі мәселенің бірі оқу-ағарту саласы. Демек, тәуелсіздіктің туын жоғары ұстап, өркениеттің шыңына жетудің басты шарты білімнің сапасын арттыру. Ал сол тамыры терең тәрбие мен білімді бойыңа сіңіруде ұстаздың орны тым бөлек. Өйткені, білім бұлағымен сусындап, тылсым дүниені танысақ, білім тұңғиығынан нәр алып, қажырлыққа, ізгілік пен адамгершілікке бет бұрып, табанды еңбек етіп, алдымызға биік мақсаттар қоюды үйренсек, ол тек қана ұстаз атты абзал жанның еңбегі. Осындай ұстаздардың таза көңілдері әр адамның жан дүниесін құлпыртып, жүрегіне шапағат нұрын себеді. Қай қоғамда болмасын, адамзат үшін ең қажетті, ең киелі мамандықтардың бірі ол әрине ұстаздық. Мұның себебі мұғалім барлық саланың анасы іспетті, және мұғалім мамандық болса, ұстаздық қасиет. Айталық білімді дәрігер тәннің шипагері болса, білікті ұстаз ой-сананың бапкері. Бірақ тәлім тәрбие ата-анадан, оқу білім ұстаздан деген. Тәрбие мен білім ажырағысыз. Білім бермей тәрбиелеу мүмкін емес, ал білім тәрбие арқылы бойға сіңеді. Осы екі үрдіс ынтымақтасқан жағдайда кез келген адам тұлға болып қалыптасып, мәртебесі биіктейді. Сәйкесінше, ұстаз бен ел болашағы бір тұтас ұғым болып, абыройлы еңбекте жоғары бағаланады. Әрі осындай өрелістер атқарылған тұста мемлекетіміздің іргесі биік болары да анық. Бәлкім осыдан келіп, ұрпақ болашағы халқымыздың ертеңі ұстаздардың қолында дейтінде шығар. Сәбиді аялаған аналық парыз қандай киелі болса, шәкірт тәрбиесін мойнына жүктеп алар ұстаздық та сондай. Соның үшін де өмір сыйлаған аналарды қалай ардақтасақ, жақсы қасиеттерді бойыңа дартудан бастап, адамгершілік рухта бағыт-бағдар берішуге дейін айнала алатын ұстазды да дәл солай ардақтауға міндеттіміз. Ғылым иесі ғалым да, ел қорғаған батыр да, тілінен бал тамған ақын да, темір балқытқан жұмысшы да, егін салған диқан да, мал бағып терін төккен шопан да, көк күмбезінен ары өткен ғарышкер де бәрі-бәрі ұстаздан білім алған. Сондықтан ұстаздарға барша адам баласы құрметпен бас иуге тиісті десек, еш артықтық емес. Мұғалім бұл адамның ардақтаты, білімдік бар биікке шығарсаты. Ең алғаш басталады осы адамнан, сүйеді сондықтан да жақын жаты. Бар ғалым барлық қоғам мұғалімді сыйлайды, мәңгі бақи беріп төрін. Хош, мұндай мадақтауларды жалғастыра берсек, даналық сөздер тізбегі шексіздікке ұласарау сірә. Талай буын дарынды жастарымызды өмірге қанат қақтырған ұлағатты ұстаздар. Болашақ жүгін көтерген әр күндеріңізге толағай табыстар, жемісті де озық жетістіктер. Ұзақ ғұмыр тілейміз. Мерекелеріңіз құтты болсын.